Достар, представляете, Айша маған кетті, короче, вот. Айша, қалай болды? Ема, Имам бізге алыстан келе жатыр. Міне, біз зоопаркқа келдік. Сәлем, достар, сіздермен бірге Фати Блог. Бүгін біз зоопаркқа келдік. Достар, міне, біз зоопарктамыз. Қазір көптеген, міне, мына жерде карта. Вот. Біз қазір арыстандарға барамыз. Жүр, бізбен бірге еще мамамыз бар, достар. Міне, кеттік. Имам бізге алыстан келе жатыр. Десе, достар, қараңыздар, арыстан ұйықтап жатыр. Oh my God. Достар, вон біздің арыстан, әне жатыр. Айша, арыстанды көргендегі реакцияң? Реально арыстан ба? Я да, қарасай. Просто ұйықтап жатыр байғұс. Қалай оятасың, Айша? Достар, міне, мына жерде Пржавелский дейді ма, Пржавелский. Вот. Айша, қалай реакция? Нормально. Нормально. Достар, мынау өте кішкентай пони. Мына жерде ламалар. Жандарым, достар. Мынау лама. Вау, какие красивые. Красивая? Вау. Жаным, келгісі келіп тұр. Міне. Мама, ой. Ой, жаным. Достар, мынау бізде қасқырлар. Вот қайда? Поляр қасқыры. Айша ана жерде. Келе жатыр бізге, кел, давай. О, келе жатыр, келе жатыр. Достар, міне, қасқыр біз жақта жүр. Вау. Айша кетіп қалды байғұс. Міне, осындай. Достар, міне. Айша. Айша, неге отыра бермедің? Адамдарға жақын жер, иә. Екіншісі кім? Міне, міне, Айша. Достар, қараңыздар, біз кімді көрдік? Кімдерді? Айша, жақындат. Носорогтар. Не дейді? Сусиыр? Жоқ, сусиыр. Бегемот. А это? Сусыр. Мороженое тогда. Давайте. А я уговорила маму мороженое купить. Қуасың. Короче, достар. Міне, бағалары. Сливочный шоколадный, клубника, баблгам. Микс екеуі. Ваниль шоколад микс, клубника, баблгам микс. Маған онда клубника, баблгам маған. Айша өз мороженое көрсет, міне, менікі. Айша өзіне, міне. Міне, мамаға. Мен жөтеліп жүрмін бірақ. Міне, Айшаны күтейік. Міне, мама, покажите мороженое. И вот. Кеттік. О. Мама, Алла разы болсын. Достар, міне, мен ауырып жатсам да, жөтеліп жатсам да, міне, мороженое жеп жүрмін. Айша, кел. Қалай мороженое? Достар, мамамыз бізге бүйтіп айтып отыр да. Мына бос клеткалар бізге арналған клеткалар деп. Ужас, да? Короче, вот. Достар, қараңыздар, пілдер өте алыста. Былай келмейді екен. Әне, олар. Тамақ жеп жатыр ау деймін. Айша. Айшада да тамақ жеу уақыты болып жатыр. Әне. Күшті. Достар, міне, мынау пілдердің аты Лао мен Ару. Ару дейді. Міне. Ар жақта екеуі жүр. Кеттік. А қараңдар, қандай бейби. Бэмби. Сколько штук? Мне нравится мынандай баблгам клубника. Что случилось? Пойдем. Қараңдар. Бұларды кім алады? Бұларды кім алады? Киік шығар бұл. Это Мынау Бэмбидағы мультик бар емес па? Жаным. Десең қарамайды құлағы бірақ. Өте әдемі прям. А қалғандарында ондай жоқ. Міне, Бэмби. Бэмби сияқты. Айша. Мынау бедный аюды қараңыздаршы. Байғұс Апа. Апа. Айша, тебе жалко его? Жалко или не жалко? Байғұс аю. Ема, достар, өліп қалды. Өліп қалды, прикиньте. Ладно, өлмеді, ұйықтап жатыр. Ар жақта тағы бір аю жүр. Міне. Айша. Айша, бір ауыз сөз айтсай. У него есть собственный бассейн. Айша, тоже хочешь? Ішіне кіргің келе ма? Давай, есік ашық. Кіресің ба? Апа. Неге кірмейсің? Я лучше в аквапарк пойду. Достар, лайк жинаңыздар. Аквапаркқа барса, бар. Сен қуасың ба, Айша? Достар, біз Амур жолбарыстарына келдік. Достар, міне. Ана жерде балалар жатыр. Әне, ұйықтап жатыр. Әне, міне, міне, міне. Они что же Міне. Міне А что, только мамасы. один, что ли? А остальных, наверное, забрали, да? Видишь, она беспокойна, потому что... Ну, наверное, что-нибудь там прививки, мрививки. Ну, наверное, Достар, қараңыздар. Вай, мына кішкентай тигренок тар, смотрите, вай. Үстіне шығып ойнап жүр. Жаным. Әне біреусі ұйықтап жатыр мына жерде. И ар жағында тағы біреусі жатыр. Мынаның артынан көрінеді. Бұның тигрлер жандарым. Достар, міне мамасы шықты баласына. Жаным. Ай, жаным. Әне. Ой. Ана ж тұрды. Ой, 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 ой. Ой, міне түсіп жатыр. Анау бағанадан бері түсе алмай тұрды ғой. Түсе алмайды, мына қарашы, қорқады. Е. Түсе алмайды енді. Байғұс. Байғұс. Міне адамдар кіріп жатыр. Ой, қашып отыр, чё? Мама қара, деп жатыр. Жесть. Анау қараңыздар, нағаны тигр жаман жек көре ма? Қас секіреді, қараңыздар. Әне бара жатыр. Әне ужас. Міне жұмыс істейтіндер. Мына жерде тигр мә жынданып жүр прям. Достар, міне мына жерде дала қасқырлары. Міне байқұстар клеткада қарамайды бізге. Міне ар жақтарда тағы нелер бар. Әне байқұстар жатыр мұнда. Кеттік. Міне мынау поляр қасқырлары. Ендерін өте әдемі. Әне тағы біреусі жүр мұнда. Айша, әне сенікі дайын болып жатыр. Иә, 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 осы сол. Міне Айшаның заказы. Айша рада. Соль и перец. Паприка. Мгм. Паприка. Все, да? Уксус, сахар, бәрін сала берейін ба? Айша, ал. Ас болыңыз. Ас болсын деп. Айша, Ура. Я хочу сфоткать на свой тележка. Достар, міне біз тигрларды көріп осындай міне. Мына маған қараңыздар, мына қалды. Мына жерде Фюсти, мына жерде мама тұр. Вот. Әрең алдым ғой мынаны. Достар, міне, біз осындай бір күшті беседка отырмыз. Пусти, не реклама. Короче, вот. Ана жерде, вот, былай жүрсек, тигрлар тұр. Балалармен күшті. Где крокодил? Вот он. Это очень маленький. Ема, достар. Крокодильчиктер. Капец. Вау. Крокодилдар. Кубинский. Да. Достар, қараңыздар. Мына жерде. Қарашы аяқтарын. Міне, достар. Қараңдар. Достар, міне, прямо күн. Ар жақта зебралар. Міне, біз де шығайын деп жатырмыз. Қазір Горки паркқа барамыз. Міне. Достар, қараңыздар, мында қаншама ойыншық, қаншама тамақтар. Айша жатыр. Айша жестко басы кетіп жатыр. Міне, мынандай шаш дейсің ба, Айша? Міне, ойыншықтар. Ух ты! Рай. Достар, міне, біз Горки паркқа келдік. Қазір, наверное, бір аттракциондарға барамыз. Достар, міне, біз Горки паркта жүрміз. Айша менің алдымда жүр. Біз қазір өзіміздің отыратын аттракциондарды қарап жатырмыз. Айша, бір ауыз сөз айт, қандай аттракционға отырғың келеді? Сюрприз отырсай, экстрим боласың. Экстрим боласың. Міне, достар, біз мынаған, мынау что-то істемейді. Біз, міне, мынау сюрприз, сюрприз. Осы сюрпризға отырғанбыз. Күшті негізі, вообще қорқынышты емес. Комментарийға жазып кетіңіздер, сіздер де отырып көрдіңіздер ма или қорқасыздар ма? Вот. Достар, міне, касса. Мына жерде біз аттракциондарға сатып алып жатырмыз. Вот еще. Достар, міне, біз мынаған келдік. Айша. Мамамыз бізді отырғызды. Қазір. Очередь күтіп тұрмыз. Достар, міне, біз отырдық. Айша екеуміз. Айша. Біз еще, кажется, осыдан кейін бір экстремально, бір Айша. қорқынышта бір жаққа Айша, мені түсір. барамыз. Достар. Міне, біз қазір Ол еще аспанға ұшады ғой. Каналға тіркелуді ұмытпаймыз, достар. Иә. Достар, міне, біз, Айша қорқып жатыр. О, біз төбеге көтеріліп жатырмыз. Жаман болып. Мамочка! Мама тұрған. Короче, вообще не страшно, да? Е! Айша! Вау! Е! Капец отыр, е? Вот, достар, вообще супер. Супер, супер! Ема, вообще не істеп кетеді. Айша, аяғыңды бүйт. Қазір төбеге барғанда сөйтші аяғыңды. Қазір күт. Раз, два. Жесть! Вообще, достар, капец, капец. Е! Вау! Жесть. Ева, кайф, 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 кайф. Айша, давай, қол көтерші. Е, мынау қараңдар, достар. Ей. Е. Вай, это классно. Это вообще. Е, басты. Достар, высотадан қорқасыңдар ма? Қорықпайсыңдар ма? Комментарийға жазамыз. Жақта Мұхаммад көзін аша алмай жатыр. Бүйтіп отырған бірінші рет отырған. Е, тез істеп жатыр да. Вообще да. Қойшы, қатысы. Вау, Айшана, крышаны ұстасын. Вау, oh my God. Мама бастайды. О, все, түсіп жатырмыз біз. Айша жаурап жатыр. Өте. Е, просто супер. Вообще кайф. Все, біз уже түсіп жатырмыз. Вау. Аспанға қараңдар, достар. Бізде Алматыда уже жаз. Достар, міне, бітті біздің аттракционымыз. Все. Мне хочется спать. Айша. Все. Достар, влог ұнаса, комментарийға жазамыз. И вот, мы идем. Айша, как твои впечатления? Кеттік мамаға. Достар, Айша маған отырғысы келіп отыр. Міне, Айша тұр. Маған. Мынау, қараңдар, айналады қазір төңкеріліп. Тезірек бітсе екен деп отырасың ғой мынадан. Әне, уже бақырып жатыр. Не, керек. Отырмаймын мен, Айша, мынандайға. Сөйтіп вообще невозмутимо ғой. Иә. Ну, я, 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 я. Әне. Ужас. Достар, представляете, Айша маған кетті, короче, вот. Ана шеттің ортасында ма, бір жерде отыр. Айшаны ждем. Мынау қазір енді ужасно шайқалады. Мынандайға мен бармадым, мама екеуміз тұрмыз. Достар, міне, Айша шықты. Айша, қалай болды? Е, жынды ма мынау, не? Е, Айша. Достар, міне, біз шығып бара жатырмыз. Но Мне. только это не ихняя квартира, аренда. Достар, біз напоследок вагонға кірдік. Мә, бүгін күшті қыдырдық. Родия, жаль, что бізбен бармады. Бүкіл қызықтан құр қалды.